Сәлеметсіз бе, оқушылар? Қазақ тілі сабағын бастаймыз. 17-ші сабақ өзіңді тексер 1-ші жаттығу мәтінінде. Бүгін жексенбі. Бірі теледидардан жануарлар әлемі хабарын тамашалап тұр. Ол хабар барысында қойылатын сұрақты тағатсыздана күтті. Ағаю туралы сұрақ болды. Бірі сұрақты кітап болсы мен кітап сөресіне қарай жүгірді. Міне, істеген ақпаратты тапты. Бір оқып шығып, тез-тез телефон тетіктерін басты. Мерейдің жауабы дұрыс болып шықты. Ол жұмсақ ойыншыққа ие болды. Мәтіннен түсінікті сөздер тауып жаз. Сұрақтарға жауап бер. Мерей теледидардан қандай хабар көрді? Мерей теледидардан жануарлар әлемі хабарын көріп отыр. Екінші сұрақ. Ол сұрақтың жауабын қайдан тапты? Ол сұрақтың жауабын кітаптан тапты. Аю сөзінен қанша дыбыс, қанша әріп бар? Аю сөзінде 2 әріп, 3 дыбыс бар. Сөйлеу ауызша болды, айтшы тыңдады. Сызбадан хабар жүргізуші мен мерей сөйлеу әрекетінің қай түрін қолданған? Тап. Сөйлеу ауызша айтты тыңдады, жазбаша жазды оқыды. Екінші жаттығу. Төмендегі суреттерге сәйкес сөйлемдерді аяқтап жаз. Аян өзі туралы айтты. Ол досының сөзін мұқият тыңдады. Ол сөздерін теріп жазды. Аян мәтінді түсініп оқыды. Үшінші жаттығу. Ертегіні порталысының рөлге бөліп оқы. Аюдың қонжығы мені бадырақ көз деп мазақтады. Одан басқа не деді? Қалқан құлақ, қылай көз. Сен оған не деп айтып не айтып едің? Мен ештеңе айтқаным жоқ. Сен үндемей тұрғанда ол өзі келіп тиісті ме? Оны көрген кезде мен қорғанбай деп едім. Көрдің бе әне? Алдымен өзің тиіспісің ғой, мазақта бір жеткенсің. Ол мазақтаса ыза болып арыз айтасың. Олай ұят емес пе? Оқыған диалогтерінде әңгімелесуге қандай ертегі кейіпкерлері қатысқан айтып ертегіге ат қой. Бұл жерде біз арыз қой көшектеп қойсақ болады, иә, ертегінің аталы. Және бұл диалог. Себебі бұл жерде 2 немесе 3 адам болды. Сөйлесуі болып тұр. Қандай кейіпкерлерге қатысқан бұл жерге көжек, қоян және аю. 4-ші жаттығу суреттерге қара. Қай суретпен диалог құруға болады, неге? 2-ші суретпен диалог құрастыруға болады, өйткені жидек сол суретте бейнеленген. Порталасымен бірігіп диалогты жалғастырып көр. Жидегің тәтті ме, өте дәмді жейсің бе? Алақанды аш, ала ғой. Қоян сөзінде 4 әріп, 5 дыбыс бар. Аю сөзінде 2 әріп, 3 дыбыс бар. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.